Атыраулық бағбандар алма өсіріп жатыр. Осыған дейін мұнайлы өңірде өндірістік бағыттағы бірде бір алма бағы болмаған еді. Мемлекеттік бағдарламалардың қолдауымен 3 жыл бұрын алма өсіруді қолға алған жергілікті шаруашылық биыл айтарлықтай өнім жинады. Ауа райының қолайсыздығы топырақ құрамының тұздылығына қарамастан бағбандар осы маусымда әр түп алма ағашынан 40 келіден астам өнім алды. Бастапқыда 4 гектар алқапқа алма ағаштарын отырғызған шаруашылықтың алма бағы бүгінде 150 гектарға жетті. Отандық ғылыми зерттеу институттарындағы кәсіби мамандардың кеңесімен 3 жылғы тәжірибе арқасында жүзеге асқан жоба біртіндеп жемісін бере бастады. Тамшылап суғару әдісімен суғарып отырық ағаштарды. Оның алмаға салуына пайдасы мол. Ол зәкті жақсы ұстайды, тамырға бойына жақсы таратылады. Оның тағы пайдасы жаңағы біздерде су қымбат тұрады. Чимкентте, мысалға оңтүстік өңірлерде судың бағасы 30 тиын болса, бұл жерде Атырау облысында судың бағасы 14 теңге тұрады. Ал жылда мол табысқа кенелудің өзіндік қырсыры бар. Ол мамандардың маңдай терімен күні түнгі еңбегінің нәтижесі. Жергілікті ауыл тұрғындары біртіндеп үйреніп, қазір нағыз бағбанға айналды. Шаруашылықтың бағында алманың бүгінде 32 түрі өсіріледі. Мен осы жерде жергілікті тұрғынмын, Сарайшық ауылынан. Осы алма бағында көп жылдан бері жұмыс істеп жатырмыз. Алма өнімі жақсы, биыл тағы бір түп алмадан 40 килограммдай алма аламыз. Биылғы көктемнің кеш келіп, ал жаздың күрт ысып кетуіне қарамастан, жергілікті бағбандардың бұл маусымға өкпесі жоқ. Олар 150 гектар бақтан 300 тоннадан астам өнім жинады. Алғашқы велестен сүрінбей өткен шаруалар келер жылдан бастап, жүзім, құлпынай секілді жеміс жидектерді де өсірмек ниетте. Бекен Әлирахым, Әзілхан Уахитов, Амантай Мәтенов, Атырау облысы, хабар 24.